Жоғарғы хоккей лигасында ойнайтын тағы бір командамыз. Өскеменнің Торпедосы да жеңіске жетті. Ангар қаласынан келген Ермак командасы бірінші болып есеп ашты. Дегенмен жергілікті жанкүйердің қолдауынан қуат алған Торпедо 56-шы минутта таразы басын теңестіріп үлгерді. Соның арқасында ойын овертаймға ойысты. Сол қосымша уақыттың соңғы секундтарында Денис Игнашин шайба салып жеңісті жұлып әкетті. Қарсыластарымыздың қақпашысы мықты екен. Соны жылдан байқадықта шабуылдарды кішкене ойланып жүргізе бастадық. Соның арқасында жеңіске жеттік.